жемқорлардан қайтарылған қаржыға ел бойынша алпыс екі мектеп салынады яғни қазынаның ақшасын жымқырып қашқандардан тәркіленген қаражат арнайы құрылған қор арқылы осы мақсатта жұмсалмақ жалпы саны жетпіс алты мың балаға шақталған алпыс екі білім ордасы еліміздің бірқатар өңірінде сондай ақ астана алматы және шымкент қалаларында бой көтермек қор өткен жылдың желтоқсан айында құрылғаны белгілі содан бері оның есеп шотына жүз елу миллиард теңгеден астам қаражат түскен